Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жаһандану және оның салдары. Бүгінгі сабақта әртүрлі стильдегі мәтіндердің тақырыбын, қызметін, құрылымын, тілдік ерекшелігін өзара салыстырып, талдайсыз. Оқушылар, сабақтың мақсатына баса назар аударайық. Сіздермен өткен сабақтарда ғылыми және көркем әдебиет стилінің ерекшеліктеріне тоқталған болатынбыз. Енді білімімізді толықтыру үшін өзімізді тексеріп көрейік. Ол үшін бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Бірінші тапсырма. Жазу стильдері мен оларға тән ерекшеліктерді өзара сәйкестендіріңіз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Ғылыми стильге тән ерекшеліктер. Сөздер өзінің негізгі мағынасында жұмсалады. Арнайы лексика, терминдер қолданылады. Ойды баяндау тілінің күрделілігі, ол анықтама, формула, дәлелдерге негізделеді. Келесі көркем әдебиет стилінің ерекшеліктеріне тоқталайық. Образды сөздер жиі қолданылады. Тіл ерекше эстетикалық қызмет атқарады. Көркемдік мақсатта тілдік амал тәсілдер кеңінен қолданылады. Оқушылар, сіздерге қазір тақырыпқа қатысты екі мәтін ұсынылады. Мәтінді тыңдай отырып, осы сұрақтарды басшылыққа алғандарыңыз жөн болады. Бірінші сұрақ. Мәтіндерде қандай мәселе көтерілген? Тақырыбы не? Келесі сұрақ. Мәтіндердің мақсатты аудиториясы кімдер? Келесі. Мәтіндердің құрылымындағы ерекшелік қандай? Мәтіндер қандай стильде жазылған? Енді мәтіндерді тыңдайық. Бірінші мәтін. Жаһандану жаңа жалпыәлемдік саяси, экономикалық, мәдени және ақпараттық тұтастықтың құрылу процесі. Жаһандану құбылысының ғылыми әдебиеттерде әртүрлі анықтамалары бар. Мысалы, Париж саяси зерттеулер институтының профессоры Бадидің көрсетуі бойынша, жаһандану феноменінің бірыңғай анықтамасы жоқ. Ол халықаралық қатынастар жөніндегі ғылымының көзқарасы тұрғысынан жаһанданудың маңызды үш өлшемін бөліп көрсетеді. Біріншісі, жаһандану бұл 100 жылдықтар аралығында дамып келе жатқан тарихи үрдіс. Екінші, жаһандану дүниежүзінің гомогендеуін, ортақ ұстанымдар бойынша өмір сүруді, ортақ құндылықтар, тәрбие мен дәстүр, моральдық нормаларға жүгінуді, барлығын әмбебаптандыруға ұмтылысты білдіреді. Жаһандану бұл өсіп келе жатқан өзара тәуелділікті мойындау. Жаһандық фирмалар, діни топтар, трансұлтшыл басқарушы құрылымдар әрекетінің ықпалы мен ұлттық мемлекеттік егемендікті бұзу, жою. Қазір барлық мемлекеттер жаһандану жағдайына бейімделуде. Осыған орай, антижаһандану өкілдері батыстық өркениетті меңгеру жолында ұлттың тарих мен мәдениетін жоғалту қаупі бар. Дамыған елдердің білім ғылымы, технологиясы қажет. Бірақ шамадан тыс мәдениетаралық жақындық дәстүрлі тәрбие мен ұлттық адамгершілік құндылықтардан айырады. Сондықтан жаһандануды әрбір ұлт немесе мемлекет өз болмысына қарай бейімдесе ғана ол қауіпсіз деген пікірде. Келесі мәтінге назар аударыңыздар. Жаһандану рухсыздығы өз жеңісін тойлауда. Содан қазір қаншамадан бейім былай ойлауға. Мен қай тілде еркін сөйлеп, оқи алам, жаза алам, білім жұмыс, нан табалам, сол тіл менің өз анам. Сан түрлі тіл меңгереміз, айдында бой қарқына. Бірақ ана тіліңе оның түспеу керек салқына. Бұл табиғи жолдан айну қырсық қаупін өсірер. Тарихың тұр санаңа өткел тастап. Өз тілінде ойлау, сөйлеу тоқталған сәттен бастап. Бүкіл баба рухымен,
ұлттық, гендік ақпараттық байланысын кесілер. Тағдырыңнан атамыра шамын солай өшірер. Мейлі он тіл, тіпті жүз тіл менгергенің далбаса. Өз ұлтыңның тілі менен рухы, ой санаңа іргетас боп қалмаса. Ғасырымыз іздеу өрлеу қиратулар алаңы. Адамзатты қарын мүде қайда бұрып барады? Көлшіктер бар сыртқа ақпайтын, суын шетке қимайтын. Не бір өзен, не бір бұлақ сырттан келіп қимайтын. Соған ұқсас жеке адамдар тіпті ұлттар болады. Ол тәуелсіз менмендіктің болашағы жаралы. Экономикалық алыс-беріс нарық ғасыр талабы. Тек аз ұлттар ділін, менін қалай сақтап қалады. Бәрін таптай бермек пәлде рухсыздық табаны. Бұл сұраққа өркенет қашан жауап табады. Оқушылар, бұл тыңдаған мәтіндеріңізді мұқият есте сақтай отырып, келесі тапсырмаға көшейік. Мәтіндердің мазмұнын, мақсатты аудиториясын, құрылым мен жазу стильдерін салыстырыңыз. Ұқсастықтары мен айырмашылықтарын талдап, диаграмманы толтырыңыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Тыңдаған бірінші мәтіндеріңіздің ерекшелігі. Ғылыми стильде жазылған. Тақырыбы жаһандану және оның ықпалы. Мәтін жалпы әлемдегі жаһандану процесін зерттеуші ғалымдар, саясаттанушы, социолог, саяси құбылыстарға қызығушылық танытатын оқырмандарға арналған. Мәтін құрылымы толық емес, жалпы пікірлерді қорытатын ой жетіспейді. Яғни, қорытынды бөлім жоқ. Келесі, екінші мәтіннің ерекшеліктері. Көркем әдебиет стилінде жазылған. Тақырыбы жаһандану және оның ұлттық құндылықтарға кері әсері. Мәтін поэзияны сүйетін көпшілік оқырмандарға арналған. Өлең құрылымы буын, буынақ сандары әртүрлі шумақтардан тұрады. Енді ұқсастықтарына назар аударайық. Екі мәтіннің тақырыбы жаһандану. Екі мәтінде жаһанданудың мәдени, менталдық ықпалы туралы мәселе көтеріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз біз ұсынған нұсқамен сәйкес келді деп ойлаймын. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Мәтіннен ғылыми, көркем әдебиет стильдеріне сай тілдік ерекшеліктерді анықтаңыздар. Сіздердің назарларыңызға мәтін қайта ұсынылады. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тапсырманы талапқа сай орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Бірінші мәтіннің тілдік ерекшеліктері. Бірінші ерекшелігі. Мәтінде баяндау сипаты басым, хабарлы сөйлемдерден тұрады. Екінші. Айтылатын ой анықтама, дәлелдемелерге негізделген. Үшінші. Баяндау тілінің күрделілігі, күрделі синтаксистік құрылым, белгілі бір тәртіпке бағынады. Төртінші. Жалпы көпшілік түсіне бермейтін лексика. Бесінші. Айтылатын ой анықтама, дәлелдемелерге сілтеме жасалады. Енді келесі мәтіннің тілдік ерекшеліктеріне назар аударайық. Бірінші. Мәтінде образды сөз айшықтары қолданылады.
Екінші. Мәтінде автордың сезім мен көзқарасы, эмоциясы анық байқалады. Үшінші. Синтаксистік құрылым сақталмайды, айтылатын ой ұйқасқа негізделеді. Төртінші. Айтылу мақсатына қарай сөйлемнің барлық түрі қолданылады. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Берілген сұрақтың аясында жауабыңызды ғылыми және көркем әдебиет стильдерінде тұжырымдаңыз. Ол үшін мәтіндердегі тілдік оралымдарды қолдануға болады. Сұрақ. Жаһанданудың салдары қандай? Оқушылар, ойлануға уақыт беріледі. Жаһанданудың салдары қандай екенін анықтап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Жаһанданудың салдары қандай? Жаһандық процестер ашшылықты ұлттар мен этностардың тілі мен діліне менталдық тұрғыдан неғұрлым үлкен қауіп төндіреді. Келесі. Ұлттық болмыстан сусындаған ұрпақ қана жаһандануға жұтылып кетпейтіндігі анық. Оқушылар, сіздерден бұл сұраққа байланысты тың жауаптар туындады және қорытынды шығардыңыздар деп ойлаймын. Бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ. Бүгінгі сабақта әртүрлі стильдегі мәтіндердің тақырыбын, қызметін, құрылымын, тілдік ерекшелігін өзара салыстырып талдадық. Оқушылар, сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар! Здравствуйте! Мы продолжаем изучение раздела «Культура народов мира». Тема урока «Чингиз Айтматов. Гражданин мира». И сегодня на уроке вы узнаете о жизненном пути и творчестве Чингиза Айтматова. Вы сможете определить необходимую информацию, сделать соответствующие выводы. Составить из простых предложений сложно сочиненные предложения с соединительными, противительными и разделительными союзами. Великий сын киргизского народа Чингиз Турикулович Айтматов является ее гордостью, нравственной основой и почитается так же, как Абай на казахской земле. Когда-то литературные критики назвали его гражданином мира. Эти почетные слова вынесены в тему урока. И вам, ребята, чуть позже предстоит прокомментировать свое понимание этих слов. Предлагаю вашему вниманию презентацию о жизненном и творческом пути писателя. Чингиз Турикулович Айтматов родился 12 декабря 1928 года в поселке Шикер Талаской области Республики Кыргызстан в семье учительницы и партийного работника. Отец был репрессирован в 1937 году. Огромное влияние на мальчика оказала бабушка, жившая в горном Аиле. Здесь Чингиз проводил все летние месяцы. Он слушал народные песни и сказки, участвовал в кочевых празднествах. В 1948 году Айтматов окончил ветеринарный техникум, а в 1953 году – сельскохозяйственный институт. 3 года работал зоотехником. Тогда же в местных газетах и журналах появились его первые литературные опыты. В 1958 году в «Новом мире» была опубликована повесть «Джамиля». Уже на следующий год ее перевел на французский язык известный писатель Луи Арагон. К Айтматову пришла международная известность. В 1963 году за книгу «Повести гор и степей» Айтматов получил Ленинскую премию. Главная черта этих произведений – сочетание нравственной, философской проблематики с поэтикой традиционного Востока. В
Фольклорные и мифологические мотивы играют решающую роль в произведениях «Прощай, Гульсары», «Пегги-пес, бегущий краем моря», «Белый пароход». Главная айтматовская тема – судьба отдельного человека как представителя всего человеческого рода обрела новое измерение в романах «И дольше века длится день», второе название «Буран и полустанок» и «Плаха». В первом описание реальной жизни Средней Азии соединяется уже не только с мифами, но и с фантастикой. Речь идет о межпланетных контактах. Роман «Плаха» посвящен философским вопросам добра и зла, которые связаны с основной проблемой современности – сохранится ли жизнь на Земле? Сюжет романа составляет рассказ о судьбе людей и паре волков. Затрагивая острые проблемы конца XX века – гибель природы, наркомания – автор обращается к поискам Бога. Вставная библейская сцена вызвала лавину споров. Писатели обвинили в подражании Булгакову и в эксплуатации высокой темы. Однако большинство читателей и критиков по достоинству оценило пафос произведения. В 1994 году вышел роман «Предупреждение Тавро Кассандра». Его герой – русский космонавт-исследователь. Открытые им зондаж лучей позволили выявить нежелание человеческих зародышей увидеть свет, чтобы не участвовать в дальнейшей мистерии мирового зла. В 70-80-х годах Айтматов активно участвовал в общественно-политической жизни Союза. Был секретарем Союза писателей СССР и Союза кинематографистов СССР, депутатом Верховного Совета СССР. После перестройки входил в президентский совет, возглавлял журнал «Иностранная литература». С 1990 года находился на дипломатической работе, занимая должность посла Киргизии в Бельгии. Чингиз Айтматов умер 10 июня 2008 года в больнице немецкого города Нюрнберг в клинике, где находился на лечении. Похоронен 14 июня в историко-мемориальном комплексе Ата-Бейит неподалеку от Бишкека. Я бы хотела обратить ваше внимание на то, что сама судьба определила величину писателя, послав ему такое имя. По разным источникам имя Чингиз обозначает море, солнце. То есть Чингиз Айтматов – великий человек, человек моря, человек солнца. Это предопределило его значение как духовной опоры народа. А это значит, что все было предопределено. Он должен был стать и стал духовной опорой народа, выполнив свою миссию. Будучи киргизом по национальности, Айтматов тем не менее писал на русском языке, затрагивая общечеловеческие проблемы. Его трудно назвать писателем какой-либо определенной национальной культуры. Поистине он гражданин мира. Ключевые слова и словосочетания урока следующие. Гражданин мира – миссия. Продолжит наш урок кругозорная карта, где мы узнаем значение словосочетания «гражданин мира». Гражданин мира – многозначный, условно-социальный философский термин. Космополит – человек космоса, вселенского единения, целостности и разума, не являющийся собственностью какого-либо государственного формирования. В современности гражданами мира становятся деятели науки и искусства, политики и общественные активисты, а также лица, потерявшие гражданство при ликвидации государства Родины. Гражданами мира были такие люди, как Сахаров, Горбачев, Набоков, Мать Тереза, Ростропович и многие другие всемирно известные личности. Значение слова «миссия». Первое значение – постоянное дипломатическое представительство во главе с посланником или поверенным в делах. Второе значение – миссионерская организация. Третье значение – ответственное задание, роль, поручение. Ребята, предлагаю вам заполнить трехчастный дневник. Ваши ответы могут быть такими. Знаю. Читала повесть Чингиза Айтматова «Белый пароход», где персонажами были мальчик и рогатая мать олениха. Хочу узнать, как писатель попал на дипломатическую должность. Узнал о многостороннем таланте Чингиза Айтматова,
о том, что паспорт гражданина мира существует. Ребята, следующее задание. Составьте ассоциативный куст Чингиза Айтматов из 7-8 слов, которые должны быть именами существительными или именами прилагательными. Ваши ответы могут быть такими. Чингиз Айтматов – писатель, патриот, гражданин мира, гуманист, дипломат, общественный деятель, прозаик, полиглот. Ребята, а сейчас вам предлагаю составить из простых предложений сложно сочиненные разного типа. Вспомните группы союзов по их значению. Соединительные союзы «и», «да» в значении «и» тоже также. Противительные союзы «а», «но», «да» в значении «но», «однако». Разделительные союзы «или», «либо», «то», «то». А теперь правильные ответы. Первое предложение. События в произведениях Айтматова происходят на Земле и в космосе, в горах и степи, в море и над океаном, в жизни мусульманина и христианина. И они охватывают почти весь мир. Перед нами сложно сочиненное предложение с соединительным союзом «и». Второе предложение. Произведения Айтматова стали популярными во многих странах. Переведены более чем на 176 языков мира, а в отечественном литературоведении сформировалось направление айтматоведения. Перед нами сложно сочиненное предложение с противительным союзом «а». Третье предложение. Мастер подарил миру удивительные, проникновенные творения, но талант Айтматова не ограничился писательством. Перед нами сложно сочиненное предложение с противительным союзом «но». Четвертое предложение. Не то пробежала волчья тень по вершине склона, не то это показалось уставшему охотнику. Это сложно сочиненное предложение с разделительным союзом «не то, не то». Ребята, предлагаю вступить в диалог с учителем и ответить на следующие вопросы. Ваши ответы могут быть такими. Согласны ли вы с тем, что Чингиза Айтматова называют гражданином мира? И почему? Да, Чингиз Турикулович Айтматов, несомненно, является гражданином мира, потому что писал на темы, близкие каждому человеку, вне зависимости от расы, национальности, пола. В своих произведениях он обращался ко всему человечеству. На этапе рефлексии предлагаю использовать прием «Две звезды, одно пожелание», где в первой колонке вы указываете моменты, которые вам понравились. Во второй колонке также показываете моменты, которые вам понравились. И в третьей колонке оставляете свое пожелание. Ваши ответы могут быть такими. Что мне понравилось? Знания пополнились новой информацией о Чингизе Айтматове. Информация кругозорной карты – практикум. Пожелание – добавить просмотр видеороликов. На этом наш урок подошел к концу. Сегодня вы узнали о жизненном и творческом пути писателя – смогли определить необходимую информацию, сделали соответствующие выводы, использовали части речи в соответствующих формах. Уверена, что урок пошел вам на пользу. До встречи на следующем уроке.
Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – комбинаториканың негізгі ұғымдары мен ережелері. Бүгін сабақта комбинаториканың ережелерін білесіз, сан факториалының анықтамасымен танысасыз. Комбинаторика – берілген жиыннан элементтерді таңдауға және оларды есеп шартын қанағаттандыратын ретпен орналастыруға берілген есептерді зерттейтін математика бөлімі. Белгілі бір шарттарды қанағаттандыратын саны шектеулі элементтерден құрылатын әр түрлі мүмкін нұсқаларды анықтау есептері комбинаторикалық есептер деп аталады. Алғаш рет комбинаторика терминін неміс философы Лейбниц 1666 жылы енгізген, ал жалпы комбинаторика термині латын тілінде комбина, яғни аударғанда біріктіру дегенді білдіреді. Еске түсірейік. Берілген жазбада А дегеніміз А жиыны, А1, А2 тағы сол сияқты АН дегеніміз А жиынның элементтері. Б дегеніміз Б жиыны, Б1, Б2 тағы сол сияқты БК дегеніміз Б жиынның элементтері. NA тең N дегеніміз А жиынның элемент саны. NB тең K дегеніміз Б жиынның элемент саны. Ал енді А мен Б-ның көрсетілген белгі бойынша жазылғаны А және Б жиындарының қиылысуы. Келесі белгіміз А және Б жиындарының бірігуі. Онда біз келесі заңдылықтарды орындалады. Ереже жалпы бізде қосу және көбейту ережесі бар екен комбинаторикада. Оның әрқайсысын көрсетейік. Қосу ережесі бірінші балалар, бірінші теоремада. Кез келген санаулы элементтері бар А және Б жиындары үшін М тең 2 болғанда, яғни мұндағы М дегеніміз қатысқан жиын саны. А және Б жиындарының бірігуінің саны, элементтер саны, ол А жиынның элементтер саны мен Б жиынның элементтер санының қосындысынан, А және Б жиынның қиылысуынан элементтер санының айырмасына тең екен. Ал егерде М тең 3 болғанда, яғни құрамында қатысқан жиын саны 3 болғанда, келесі теңдікті орындалатынын көреміз. Осыдан шығатын тағы да бір салдар. Егер А және Б жиындарының қиылысуынан бос жиын болса, онда келесі теңдік алынады. Яғни А мен Б жиындарының бірігуінің элемент саны, ол А жиынның элемент саны мен Б жиынның элемент санының қосындысына тең. Бірінші теоремада балалар, А мен Б жиындарының қиылысуы бос емес, яғни олар тәуелді болғанда. А келесісінде бізде тәуелсіз, демек қиылысуында ешқандай элемент болмаған жағдайда орындалады. Енді осының әрқайсына балалар мысалмен көрсетейік. Мысалы, сыныптағы 32 оқушының 14-ті мектепте өткен футбол турниріне, 10-ы баскетбол турниріне және 8-і волейбол ойынынан жарысқа қатысқан. Мұнда 6 оқушы футбол әрі баскетбол жарысына, 5 оқушы футбол әрі волейбол жарысына, 4 оқушы баскетбол әрі волейбол турниріне, ал 3 оқушы барлық 3 ойыннан жарысқа қатысқан. Сынып оқушыларының нешеуі осы турнирлердің бірде біреуіне қатыспаған? Олай болса, балалар, шешуінде біз әрбірін өзіміз белгілеу енгізейік. Өзімізге анық көріну үшін біз оны Эйлер-Вен диаграммасы арқылы көрсетеміз. Мұнда У деп сыныптағы барлық оқушылар санын алайық. А – футболға қатысқан оқушылар жиыны. Б – баскетболға қатысқан оқушылар жиыны. С – волейболға қатысқан оқушылар жиыны ретінде өзіміз алайық. Есеп шарты бойынша балалар бізде жалпы сыныпта 32 оқушы. Бірінші – футболға қатысқан оқушылардың саны 14. Баскетболға қатысқан оқушылар саны 10, және волейболға қатысқан оқушылар саны 8. Ал енді футбол мен баскетболға қатысқан оқушылар саны 6, футбол мен волейболға қатысқан оқушылар саны 5, баскетбол мен волейболға қатысқан оқушылар саны 4. Ал үшеуіне бірден қатысқан оқушы саны 3. Яғни есеп шарты бойынша жазып алдық. Келесі,
Эмтин үш болғандағы қосу ережесін пайдаланамыз. Демек, онда бізде үшеуіне қатысқан оқушылар саны бойынша біз келесі теңдікті аламыз. 14 қосылған 10, қосылған 8, азайтылған 6, азайтылған 5, азайтылған 4, қосылған 3, тең 20-ға. Бұл шыққан нәтиже, балалар, сыныптағы оқушылардың қандай да бір түріне қатысқандарының саны. Жоқ дегенде бір ойынға қатысқан. Ал енді бізге табу керек, сыныптың жарыстың бірде бір түріне қатыспаған оқушы саны керек екен. Демек, ол үшін біз барлық оқушы санынан бір жарысқа болса да қатысқан оқушы санын азайтсақ, нәтижені аламыз. Сонда 32 азайтылған 20 тең 12-ге. Осы шыққан жауабымыз біздің есептің жауабы екен, яғни жауабы 12 оқушы. Келесі мысал, балалар, екі жиынның қиылысуы бос жиын болғандағы мысал. Математикадан оқушы ғылыми жобаны жазады. Оның таңдауына алгебрадан 17 тақырып, немесе геометриядан 13 тақырып ұсынылды. Қанша тәсілмен оқушы бір тақырыпты таңдай алады? Шешуінде әрбірін жиын ретінде алайық. А. Алгебрадан ғылыми жоба тақырыптарының жиыны. Б. Геометриядан ғылыми жоба тақырыптарының жиыны. Есеп шарты бойынша Н-а тең 17-ге, Н-б тең 13-ке. Екеуінің ортақ ешқандай тақырыптары болмағандықтан, онда келесі теңдікті пайдаланамыз. Олай болса, А жиыны мен Б жиынның бірігуінің саны тең ол 17 мен 13-тің қосындысы, тең 30-ға. Сонда оқушы 30 тақырыпты таңдай алады екен. Келесі бізде көбейту ережесі. Алдымен мысал қарастырайық көбейту ережесін беру үшін. Мектептегі ас мәзірінде бірінші тамақ 2 түрлі, екінші тамақ түрі 3 түрлі, десерт 2 түрлі болған жағдайда дейді. Оқушы түскі асты неше түрмен таңдап алады. Бірінші тамақты А1, А2 әріптермен. Екінші тамақты Б1, Б2, Б3. Десертті С1, С2 арқылы белгілейік. Оқушының түскі асты таңдауын графиктік жолмен кескінде екенді. Ас мәзірі, балалар, мені бірінші тамақ және екінші тамақ. Бірінші тамақты ал оқушы одан кейін екінші тамақты тағы да үш комбинациялар арқылы алады. Келесі екінші тамақпен дәл солай келесі комбинациялар арқылы алады. Ал енді арғарай бізде бірінші тамақ, ол бірінші тамақтан кейін таңдалатын тағы комбинациясы бізде үш түрлі тамақ бар. Онда осы әрбір екінші мен бірінші тамақты таңдағаннан кейін десерт түрі тағы да бізде екі түрлі екен. Демек, әрбір бұтақты біз созған кезде бір комбинация алады екенбіз. Сонда бірінші тамақты және одан кейін екінші мен десертті таңдау үшін бізде оқушыда 1, 2, 3, 4, 5, 6 комбинация орындалады. Дәл солай екінші тамақты таңдау арқылы тағы да біз келесі тармақтарды аламыз. Демек, бірінші тамақ бізде 2 түрлі, екінші тамақ бізде 3 түрлі, десерт бізде 2 түрлі. Нәтижесінде біз 12 комбинация алады екенбіз. Осы мысалдан кейін, балалар, келесі қорытынды жалпы жағдайда былай тұжырымдалады. Кез келген санаулы элементтері бар А және Б жиындары үшін барлық А, Б қос элементтер саны М осы жиындардың элементтер сандарының көбейтіндісіне тең. Яғни М тең А жиынның элемент саны мен Б жиынның элемент санын көбейткенге тең екен. Келесі анықтама. Бірден бастап, N-ге дейінгі барлық натурал сандардың көбейтіндісін N факториал деп атаймыз. Және ол келесі белгі символмен көрсетіледі. Оның оқылуы N факториал. Демек, енді келесілерді көрсетейік. 0 факториал ол бізде, балалар, 1-ге тең. 1 факториал дегеніміз 1-ге тең. 2 факториал дегеніміз
тізбекте алынған натурал сандардың көбейтіндісі. Демек, 1 мен 2-нің көбейтіндісі. Тең 2-ге. 3 факториал тең, сәйкесінше 1, 2, 3-тің көбейтіндісі. Нәтижесі 6. 4 факториал дегеніміз, тізбекте алынған 4-ке дейінгіз натурал сандардың көбейтіндісі. Мәні 24-ке тең. 5 факториал дегеніміз, тағы да 5-ке дейінгі тізбекте алынған натурал сандардың көбейтіндісі. Нәтижесі 120. Тағы осы есептен жалғастыра беретін болсақ, біз n факториалдың келесі көбейтіндісін көрсете аламыз. Демек, ол 1 көбейту 2, көбейтілген 3, көбейтілген тағы сол сияқты. N мен 2-нің айырымы көбейтілген n мен 1-дің айырымы көбейтілген n-ге. Енді осыған бір мысал қарастырайық, балалар. Есептеңіз. 7 факториал көбейтілген 4 факториал, бөлінген 6 факториал көбейтілген 5 факториал. Есептеу үшін, балалар, келесі заңдылықты пайдаланамыз. Алымында олай болса, 7 факториалды мына берілген заңдылық бойынша жазып алайық. Яғни ол бізде 6 факториал көбейтілген 7 көбейтілген 4 факториалдың өзін жазамыз. Бөлінген 6 факториал көбейтілген 5 факториалды қайтадан заңдылыққа жүгінеміз. Сонда ол 4 факториал көбейтілген 5 деп жазаламыз. Нәтижесінде бізде, балалар, 6 факториал мен 6 факториал қысқарады, 4 факториал мен 4 факториал қысқарады. Сонда 5-тен 7-ге ие болады екеміз. Сонда 7-ні 5-ке бөлсек, ондық бөлшекпен 1.4. Есептің жауабы 1.4. Келесі тапсырма. Егер жейде мен шалбар ұқсас болса, онда жейде мен шалбардан тұратын әр түрлі 4 жейде мен әр түрлі 3 шалбардан қанша жиынтық киім құрастыруға болады? Өздеріңіз көргендей, 4 жейде берілген, 3 шалбар берілген. Енді шешімінде әрбір жиынтықты құрастырғанымызды қарастырайық. Бірінші жейде мен 3 жиынтық киімін құрастыруға болады. Яғни бірінші жейде мен бірінші шалбар, бірінші жейде мен екінші шалбар, бірінші жейде мен үшінші шалбар. Дәл сол секілді екінші жейде менде әрбір шалбармен жиынтық құрастыра алады екенбіз. Әрбір жейде мен жиынтық құрастыру арқылы есептің шешуге болады. Яғни бұндағы А ретінде біз жейделердің жиынтығын алайық, Б ретінде шалбарлардың жиынтығын алайық. Сонда көбейту ережесі бойынша келесіні береді екен. М тең 3 көбейтілген 4 тең 12-ге. Яғни 4 жейде мен 3 шалбардан 12 жиынтық құрастыруға болады. Жауабы 12. Келесі тапсырма. Егер бір сатушыда 4 қаз, екінші сатушыда 6 қаз болсын. Онда қазды қанша тәсілмен сатып алуға болады? А. Бірінші сатушыдағы қаз санының жиыны. Онда 4 қаз бар. Б. Екінші сатушыдағы қаз санының жиыны. Онда 6 қаз бар. Бір қаз сатып алу керек. Қосу ережесі бойынша келесі формула арқылы шығарады екеміз. Демек, M тең 4 қосылған 6 тең 10-ға. Сонда біз 10 тәсіл арқылы сатып алуымызға болады екен. Бүгінгі сабақта комбинаториканың ережелерін және факториалдың анықтамасын білдіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанда минералды ресурстардың таралу заңдылықтары. Бүгінгі сабақта Қазақстанның минералды ресурстарының таралу заңдылықтарын анықтаймыз. Пайдалы қазбалар, минералды ресурстарға тоқталмас болын, алдымен пайдалы қазбаларды не екенін анықтап алайық. Пайдалы қазба дегеніміз шаруашылықта тиімді пайдаланатын жер қыртысының минералды түзілімдері.
оларға әртүрлі минералды ресурстар жатуы мүмкін. Оларға келесі слайдта тоқталамыз. Қазақстан жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орынды алатын білесіздер оқушылар. Біздің еліміз территориясында минералды ресурстар өте көп шоғырланған. Менделеев кестесіндегі 105 элементтің 70-нен астамы қазіргі таңда барланған. Оның 60-тан астамы өндіріледі. Және де Қазақстан жерінде 6000-ға жуық кен орындары ашылған. Қазіргі таңда бұлар минералды шикізат көздерінің өндіру мақсатында жұмыс істеп тұр. Және де Қазақстанда бұндай шикізат көздерінің таралуы, яғни Қазақстанның геологиялық құрылысы мен оның даму ерекшеліктеріне байланысты болып келеді. Жалпы пайдалы қазбалар. Пайдалы қазбалар физикалық құрылымына қарай 3 топқа бөлінеді. Оларға тоқтала кетейік. Бірінші тобы қатты, яғни бұл жерде әртүрлі қатты рудалар немесе көмір, мәрмәр, гранит, тұздарды жатқызсақ болады. Екінші сұйық күйде кездесетін минералды ресурстар оларға мұнайлар, минералды сулар жер астынан шығатын тағы басқа сұйық пайдалы қазбалар жатқызамыз. Және де үшінші түрі бұл газ күйінде кездесетін пайдалы ресурстар. Оларға жанғыш табиғи газдар мен гелий, метан газдарын жатқызсақ болады. Сонымен қатар оқушылар, минералды ресурстар қолдану саласы бойынша 5 топқа бөлеміз. Оның бірінші тобы отын энергетикалық минералды заттар, оларға мұнай, газ, табиғи газ, уран, тақтатастарды жатқызсақ болады. Екінші топқа металдар, метал кендерін жатқызсақ болады. Олардың өзі түсті металдар және қара металдар табиғатта кездеседі. Түсті металдарға мыс, алюминий, мырыш, қалайы металдарын жатқызсақ болады. Сонымен қатар үшінші топқа химиялық шикізат. Химиялық шикізатқа күкірт, калий тұздары, сонымен қатар фосфорит және тағы басқаларын жатқызсақ болады. Төртінші топқа құрылыс материалдары, яғни жасанды және бағалы тастар. Оған гранит, мәрмәр, алмаз және тағы басқа тастарды жатқызамыз. Және де соңғы бесінші топқа гидроминералды пайдалы қазбалар. Оларға жер астынан шығатын тұщы сулар, минералды су көздерін жатқызамыз. Келесі пайдалы қазбалар. Пайдалы қазбалар жалпы кен орындары алаптар деп бөлдік. Бұның бөлу себебіміз, яғни кен орны дегеніміз, бұл жерде белгілі бір пайдалы қазбаның бір түрі ғана таралған өте көп мөлшерде, ол жерлерде кен орындар деп атаймыз. Ал алаптар дегеніміз бірнеше пайдалы қазбалар бір жерде шоғырланған үлкен алапты алып жатқан жерлерді, яғни алаптар деп атаймыз. Қазақстанда қазіргі таңда мұнай газ алаптары өте көп таралған. Және де пайдалы қазбалардың шығу тегі бойынша 3 топқа жіктеп қарастырсақ болады. Біріншісі магмалық пайдалы қазбаларға кенді, қара және түсті металдар жатқызамыз. Оның ішінде темір, мыс, полиметалды жатқызсақ болады. Яғни бұл жерде кенді пайдалы қазбалар. Екіншісі шөгінді пайдалы қазбалар. Олар отын, қоңыр көмір, мұнай немесе табиғи газ, уранды жатқызсақ болады. Және де үшіншісі метаморфтық пайдалы қазбалар. Оларға химиялық таужыныстары, құрылыс материалдары, гнейс, мәрмәр және тақтатастарды жатқызамыз. Ендеше оқушылар, осы минералды ресурстардың Қазақстандағы таралу заңдылықтарына тоқталу өтейік. Жалпы Қазақстанда таралу заңдылықтарына платформаның шөгінді қабаттарында, яғни мына жерде суретте көріп отқандарыңыздай, бұл бізде платформаның құрылысы, яғни платформаның шөгінді қабаттарында, фундаменттің тақтаның ортасында таралған пайдалы қазбалар, оларға мұнай, газ, қоңыр көмірді жатқызсақ болады. Және де келесі платформа фундаменті мен қатпарлану аймағында таралған пайдалы қазбалар. Яғни фундамент пен қатпарлану аймақтарында таралған пайдалы қазбаларға темір, мыс, полиметалдарды жатқызсақ болады. Қазақстандағы минералды ресурстардың таралуы, яғни платформалардың шөгінді қабатындағы пайдалы қазбаларға тоқталайық. Жаңа айтып кеттік, оларды мұнай, газ деген секілді пайдалы қазба, уран пайдалы қазбалары кіреді. Яғни Шығыс Еуропа платформасында көп тараған, білеміз, ол Батыс Қазақстанға сәйкес келеді. Сонымен қатар Тұран тақтасының жабынды тақталарында таралған пайдалы қазбалар бізде кездеседі. Сонымен қатар платформаның фундаменті мен қатпарлану аймағында ол бізде ескі немесе аласа таулар, немесе екінші рет көтерілуге ұшырамаған таулар, Сарыарқада және Мұғалжар, Батыс Алтайда көптеп тараған. Шөгінді пайдалы қазбаларға тоқталайық оқушылар. Шөгінді пайдалы қазбалар, жаңа айтып кеткендей, шөгінді түрінде кездесетін
пайдалы қазбаларды жатқызамыз. Яғни олар Қазақстан жерінде платформаларда, жазықтарда көптеп кездеседі. Оның ішінде атап айтатын болсақ, Атырауда, Маңғыстауда, және Қызылорда, Ақтөбе, Батыс Қазақстан аймақтарында өте көп таралған. Және де Қазақстанда минералды шикізат базасы дүниежүзінде уранның 25% шоғырланған. Біздің экономикамыздың негізгі көзі осы шөгінді пайдалы қазбалар деп айтсақ, біз қателеспейміз. Келесі, магмалық пайдалы қазбалар. Магмалық пайдалы қазбалар дегеніміз, магманың жер қыртысына дейін көтеріліп, қатты күйге өзгеріп қатуын айтамыз. Яғни, магма, жер астындағы магма әртүрлі тақталардың ысылуы нәтижесінде жердің бетіне қарай көтеріліп, температура төмен түскен сайын қатуға ұшырап, белгілі бір температурада әртүрлі пайдалы қазбалар пайда болып отырады. Оларды кенді пайдалы қазбалар деп атаймыз. Қазақстанда Мұғалжар және Орал маңында Мұғалжар тауында Ақтөбе облысында негізінен хром никельдің қоры өте көп таралған. Сонымен қатар кенді Алтайда полиметал, түсті металдар өте көп таралған. Және де Қаратауда фосфорит, бұл жерде полиметалдар да кездеседі. Және де Сарыарқада алмаз және басқа көптеген кенді пайдалы қазбалар таралған. Қазақстандағы мұнай өнеркәсібі. Бұл тек Қазақстан үшін емес, сонымен қатар әлем елдері үшін де стратегиялық шикізат көзі. Қазіргі таңда мұнайдан 300 түрлі өнім алынады. Біздің Қазақстанымыздың негізгі экономикасын көтеріп отырған сала осы мұнай өнеркәсібі болып табылады. Қазақстанда алғаш ашылған кен орындарына тоқталайық оқушылар. Бірінші Қарашүңгіл кен орны 1899 жылы ашылған, Дассор кен орны 1911 жылы ашылған, және де Мақат кен орны 1915 жылы ашылған. Қазақстандағы газ өндірісі. Жалпы негізінен мұнай мен газ біздің батыс Қазақстанда өте көп таралған, шығыс Европа тақтасының үстінде, Каспий маңы ойпатында, және де Маңғыстау түбегінде өте көп кездеседі. Яғни, қазіргі таңда Қазақстан жерінде 100-ге жуық газ қоры барланған, оның 5-2 бөлігі Қарашығанақ кен орнына тиесілі. Және де одан басқа ірі кен орындарын айтатын болса, Қашаған, Теңіз, Жаңажол. Бұл кен орындардың барлығы батыс Қазақстанда барланған. Қазақстанда минералды ресурстардың табиғи таралу заңдылықтары. Жалпы жаңа айтып кеткенде оқушылар, платформалар және қатпарлы аймақтарда таралған дедік. Платформаларға көңіл бөлейік. Бірінші ежелгі платформа бізде Шығыс Еуропа платформасы. Көріп отқандарыңыздай, мұнайдың өте көп қоры таралған. Сонымен қатар бұл жерде Теңіз, Қашаған, Дассор, Қарашығанақ деген секілді ірі кен орындар орналасқан. Және де екінші платформа жасыл платформа, ол бізде Тұран платформасы жасыл түспен берілген. Бұл жерде де Құмкөл деген секілді мұнай газ кен орындары, сонымен қатар әртүрлі Маңғыстау кен орындары Тұран платформасына кіретін, және де жанғыш пайдалы қазбалар өте көп, тас көмір, көмірлер өте көп кездеседі. Және де бізде қатпарлы аймақтарға тоқталайық. Бірінші Каледон қатпарлық аймағы ашық көк түспен берілген сіздерде. Бұл аймақтарда көмір және де полиметалдар, яғни Алтайдың оңтүстігінде кенді Алтайда түсті металдар өте көп таралған. Және де Герцен қатпарлығындағы аймақтар Сарыарқа аймағы кіреді. Яғни бұл жерде көріп отқандарыңыздай әлемдегі әйгілі Қарағанды көмір алабы таралған, сонымен қатар Жәйрем, Саяқ деген секілді, Қоңырат деген секілді кен орындары кездеседі. Ендеше оқушылар, тапсырмаларға көшейік. Бірінші тапсырма – шөгінді пайдалы қазбаларды табыңыз. Жауабы – мұнай. Келесі, екінші тапсырма. Пайдалы қазбалар физикалық құрылымына қарай неше типке бөлінеді, және оларды атаңыздар. Пайдалы қазбалар физикалық құрамына қарай үш типке бөлінеді. Олар қатты, яғни әртүрлі рудалар, көмір, мәрмәр, гранит, тұз секілді, және де сұйық, мұнай, минералды сулар, газ күйінде жанғыш табиғи газдар, гелий, метан газдарын жатқызсақ болады. Келесі үшінші тапсырма оқушылар, елімізде ең алғаш ашылған мұнай кен орнын атаңыз.
Жауабы: Қара Шүңгіл мұнай кен орны. Келесі 4-ші тапсырма, оқушылар, еліміздің аумағында орналасқан ірі 3 мұнай газ алабын табыңыз. Сіздерге берілген нұсқада 3 дұрыс жауап бар. Жауабы: Оңтүстік Торғай, Маңғыстау, Орал Ембі мұнай газ алаптары. 5-ші тапсырма, оқушылар, соңғы. Белген кестенің бірінші жолына пайдалы қазбалардың шығу тегі бойынша түрлерін жазыңыз. 2-ші жолына соған сәйкес мысалдар жазыңыз. Жауабы, оқушылар, магмалық қара және түсті металдар жатады. Оның ішінде темір, мыс, полиметал, асылтастар және тағы басқалары. Екінші, шөгінді, отын, тас және қоңыр көмір, мұнай, табиғи газ, уранды жатқызамыз. Үшінші, метаморфтық түріне химиялық тау жыныстары, құрылыс материалдары, гнейс, мәрмәр және тақтатасты жатқызамыз. Осымен оқушылар, сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақта Қазақстанның минералды ресурстарын таралу заңдылықтарын анықтадық. Сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-ші ғасыр басындағы Қазақ автономиясы. Бүгінгі сабақта Қазақстанда құрылған ұлттық автономиялардың маңыздылығына баға бересіз, қазақ зиялыларының қоғамдағы ролі мен қызметін талдайсыз. Түркістан автономиясы. 1917 жылы қарашада өткен 4-ші өлкелік мұсылман съезі орталығы Қоқан болатын Түркістан автономиясын құру туралы шешім қабылдады. Автономияның үкіметінің басшысын көрнекті қоғам қайраткері Мұхамеджан Тынышбаев, кейін Мұстафа Шоқай сайланды. Мұстафа Шоқай бүкіл Түркістанды бір республикалық автономияға біріктіріп, демократиялық Ресейдің қол астына енгізу идеясын қозғады. Алайда большевиктердің ұлттық автономияны құру идеясына келіскісі келмеді. Құрметті оқушылар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. Түркістан автономиясы қалай құрылды? Нәтижесі қандай болды? Мұстафа Шоқай. Большевиктердің қазан қан төгісін бастан өткізген Ресей мен Түркістан өз тағдырларын өздері шешу керек деп мәлімдеді. Ол бүкіл Түркістанды бір автономиялық республикаға біріктіріп, оны демократиялық Ресейдің құрамына енгізу идеясын ұсынды. Большевиктер ұлттық үкіметтің құрылуын құптамады. 1918 жылы ақпанның басында Қызыл гвардияның отрядтары Түркістан, Қоқан автономиясын жойып жіберді. Басшысы Мұстафа Шоқай эмиграцияға кетуге мәжбүр болды. Түркістан автономиясы мен кеңес үкіметі. Кеңес үкіметінің Түркістан автономиясына қойған талаптары: кеңес үкіметін мойындауы, Түркістан халқының алдында кеңес үкіметін тану туралы бүкіл халықтық мәлімдеме жасау, қаруларын тапсыру, милиция органдарын тарату және тағы басқа да мәселелер қамтылған болатын. 1918 жылдың қаңтар айында Қоқан қаласына Ташкенттен жазалаушы отрядтар жіберілді. Қазақ және өзбектен тұратын 2000 сарбаз большевиктердің әскери іс-әрекетіне қарсы тұра алмады. 1918 жылдың 29 қаңтарында жазалау отряды Қоқан қаласына басып алып, қаланы өртеп, тонап, халықын қырқынға ұшыратты. 150 000 тұрғыны бар қаланың тең жартысын тірі қалдырды.
1918 жылдың сәуірінде Ресейден жіберілген большевиктер құрамында Қазақстанның оңтүстік аймақтары бар Түркістан социалистік кеңестік республикасын жариялады. Түркістан АКСР-ның астанасы Ташкент қаласы болып жарияланды. Түркістан автономиясы кеңестік социалистік республикасы. 1918 жылдың 20 сәуірінен 1 мамырына дейін Ташкентте кеңестердің 5-ші Түркістандық өлкелік съезі болып өтті. Оған Сырдария және Жетісу облыстарының депутаттары шақырылды. Съезде Түркістан аумағында кеңестік автономия құрылғаны жарияланды. 1918 жыл Түркістан автономиялы кеңестік социалистік республикасы құрылып, 1924 жылға дейін өмір сүрген болатын. Алашорда үкіметі. 1917 жылдың соңында Алаш қозғалысы партиялық іс-әрекеттен ұлттық автономия құру іс-әрекетіне көшті. 1917 жылдың желтоқсанында Орынборда Алаш партиясының 2-ші жалпы қазақ съезі өтті. Съезде қазақ халқының саяси тағдырына қатысты маңызды құжат қабылданды. Съезде Алашорда атауымен қазақ автономиялық үкіметінің құрылғаны туралы жарияланды. Съезден кейін Алашорда үкіметінің территориясы Бөкей ордасы, Орал, Ақмола, Торғай және Семей облыстары Закаспий мен Алтай губерниясының қазақтар мекендейтін аумағы ену туралы қаулы қабылданды. Алашорда үкіметінің орталығы Семей қаласы болып жарияланды. Алашорда үкіметі демократиялық қағидаларды негізге ала отырып, уақытша халықтық кеңесін құрды. Уақытша халық кеңесі жалпы мүшесі 25 адамнан тұрды. Оның 10-ы басқа ұлт өкілдері, 15 мүшесі әр облыстан 7, тұрған жерін есепке алмағанда 8 адам болды. Олар Әлихан Бөкейханов, Әлімхан Ермеков, Жаханша Досмұхамедұлы, Отыншы Әлжанов, Жақып Ақпаев және тағы басқалары. Уақытша халықтық кеңестің төрағасын демократиялық сайлау негізінде жүзеге асырды. Жасырын дауыс беру нәтижесінде үкімет төрағасы Әлихан Бөкейханов сайланды. Алашорда үкіметінің Орынборда өткен 2-ші жалпы қазақ съезінде қарастырылған мәселелер. Сібір Түркістан автономиясы мен оңтүстік шығыс одағына көзқарас, ұлттық автономия, ұлттық кеңес, білім беру, ұлттық қор, муфтилік, ауылдық басқару және азық-түлік мәселелері қарастырылған болатын. Алашорда үкіметі. Алашорда үкіметінің бүкіл қызметі реформашылдық сипатқа ие болды және қазақ автономиясын құру нығайтуға бағытталды. Алашорда үкіметі құрылтай жиналысының шақыруына үлкен үміт артқан болатын. Алашорда үкіметі өте күрделі жағдайда қызмет атқарды. Большевиктердің тым белсенділігі, Түркістан автономиясының құлатылуы, Сібір уақытша автономиясының құрылуы Алашорда үкіметінің әлсіретті. Алашорда азамат соғыс кезінде кеңестерге қарсы бірігіп, күресу мақсатымен Орынборда Дутовпен одақ жасасты. Алашордаға Самарадан 600 винтовка мен пулемет, 300 берденке, 20 000 патрон мен киім-кешек жіберілді. Жаңадан құрылған Алаш құрамалары кеңестік билікке қарсы тұрды. Одақтас болғанымен Колчак үкіметі Алашорда автономиясын мойындамады. Олар бір тұтас Ресейді қалады. Колчак құрған Сібір уақытша үкіметі 1918 жылдың қазан айында Алашорда үкіметінің қызметіне тыйым салатын шешім қабылданды. Ақ гвардияшылардың іс-әрекеті жазалау шараларымен қатар жүргізілді. Қазақ халқына қарсы іс-әрекеттеріне атаман Анненковтың отряды ерекше қатыгездік көрсетті. Құрметті оқушылар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. Бұл жалпы аңыз, бірақ шындыққа жанасады. Тез құрылатын және аяқ астынан тарап кететін, бүгін бар ертең жоқ әртүрлі уақытша үкіметтермен ынтымақтастықтың бәрі сәтсіз аяқталған соң Лениннің өзімен келісу туралы шешім қабылданды. 19-шы жылдың жазында Сарыарқа газетінде большевиктер Қазақ автономиясына келісімін берді.
және Кремльмен келіссөздер табысты жүріп жатыр деген хабарландыру жарияланды. Келіссөздер жеке дара және телефон арқылы да жүргізілді. Бойы сұнған алашордалықтардың ізіне түспеу жағы келісілді. Оларды кейінірек 30-шы жылдары атты. Бірақ олар шын мәнде мойынсынды ма? Бірінші келгендер үшін басты бағыт саудагерлер алаңы. Нақтырақ айтсақ, оның оңтүстік батыс бұрышы. Пушкин қиылысы және 9-шы қаңтарда алашорда делегаттары үшін Орск және Веденский көшелері. Орынбор. Осы жерде алашорда құрылды. Ал Советский көшесінде облыстық мұрағат жақын. Сонда ұйымды қалай таратқан туралы құжаттар сақтаулы. Көктем 20-шы жыл. Алып сатармен өткен 3 жыл қызылдар, ақтар, комуч, Сібір үкіметі, азық түліктің жетіспеушілігі, кісі өлімі, тұтқындаулар, дүрбелең және үміт күткен уақыт. Олардың бергісі келмеген уақыт. Алыста қалған бақытты уақыт. Семейде үлкен самаурының жанында достар мен серіктестер жиналған. Негізінен туған халқының болашағы туралы әңгіме қорды. Олар тәуелсіз мемлекет болуды армандады. Алаш басшылары елдегі әскери саяси экономиканың дамуының әлсіздігіне байланысты толық автономия алу идеясының қиындық тудыратынын айқын сезінді. Кеңес үкіметінің орнауы кезеңінде жаңа үкіметпен қарым-қатынас келісімге келуге ауысты. Ал балалар, бүгінгі сабағымыздың тапсырмасына назар аударыңыз. Бірінші тапсырма кестені толтырыңыз. Жауабы. Автономия. Түркістан автономиясы. Басшылары. Мұхамеджан Тынышбаев, кейін Мұстафа Шоқай. Астанасы. Қоқан қаласы. Территориясы. Орталық Азия. Алашорда үкіметі. Басшысы. Әлихан Бөкейханов. Астанасы. Семей қаласы. Территориясы. Бөкей ордасы. Орал, Торғай, Ақмола, Семей облыстары мен Закаспи облысы. Сондай-ақ Алтай губерниясының қазақтар мекендейтін аудандары енді. Келесі тапсырмамыз – Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметінің жеңілу себептерін анықтаңыз. Түркістан автономиясының жеңілу себептері. Түркістан автономиясы 1918 жылдың ақпанында кеңес үкіметі қарулы күшпен таратып, оның бірнеше мүшелерін тұтқынға алды. Алашорда үкіметінің жеңілу себептері. Алашорда азамат соғыс жылдарында кеңес құрылысына қарсы күштер жағында болды. Нәтижесінде азамат соғысында жеңіске жеткен кеңес үкіметі Алашорда үкіметін таратты. Құрметті оқушылар, үшінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Орынборда өткен Алаш партиясының екінші жалпы қазақ съезінде қарастырылған мәселелерді көрсетіңіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс нұсқасына назар аударыңыздар. Екінші жалпы қазақ съезінде қарастырылған мәселелер. Түркістан, Сібір автономиясы мен оңтүстік шығыс одағына көзқарас, ұлттық автономия, ұлттық кеңес, білім беру, ұлттық қор, мүфтилік және азық-түлік мәселелері қарастырылған болатын. Төртінші тапсырма. Большевиктік басшылықтың ұлттық автономия құруда қолдамау себептерін талдаңыз.
оқушылар, тапсырманы аяқтаған болсаңыздар, жауабына назар аударыңыздар. Большевиктік басшылықтың ұлттық автономия құруды қолдамау себебі либералды демократиялық партия басқаратын ұлттық автономияны кейін өз бақылауында ұстау қиындық тудырады. Сонымен қатар Ресей бір тұтас бөлінбейтін мемлекет деп есептеді. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметінің ұлттық бірлік пен аумақтық тұтастық ұстанымдарына баға бердіңіз. Қос саяси құрылымның ұлт азаттық қозғалысты ұйымдастыруын, әрі осы саяси күрестегі қазақ зиялылардың ролі мен қызметін талдадыңыз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.